Жеті жұрттың тілін біл, жеті түрлі ғылым біл. Бұл қазақтың даналық сөзі. Қай заманда болмасын халқымыздың оқуға, білімге деген құлшынысы жоғары, көз қарасы дұрыс болған. Әлеммен ортақ тіл табысу үшін әлемнің тілін білген жөн. Әбу Насыр әл-Фараби 70-ке жуық тілді меңгерген дейді. Бәлкім дәл осы артықшылығы оның есімін әлемге танытып, ұлы ғұлама атандырған болар. Ал бүгінде көп тіл білу сәнге емес, заман талабына айналып отыр. 2020 жылдан бастап еліміз 3 тілде оқыту жүйесіне ауысатын болады. Мұның артықшылығы неде? Қай жерде ұтамыз, неден ұтыламыз? Армысыздар, эфирде Шахар ток-шоуы. Бүгінгі бағдарламамыздың саны 3 тұғырлы тіл тақырыбына арналатын болады. Ендеше бүгін студиямызда Қарағанды облыстық оқу әдістемелік орталығы директорының орынбасары Әбдікерова Бақытгүл келіп отыр екен. Бақытгүл Хамалиденқызы, ендеше тақырып талдауды сізден бастасақ. Жалпы айтып кетсеңіз, үш тілде оқыту жүйесі елімізге қай жылдан бастап толық енгізіліп, жұмысын бастайтын болады? Жақсы. Үш тілділікке көшудің алғашқы кезеңдері басталып кетті. 2015-16 оқу жылында Қарағанды қаласындағы нөмірі 3-ші гимназия мен Нұр аудандағы 2-ші мектепте бізде жаңа білім беру мазмұнына көшкен болатын. Жаңа білім беру мазмұнының биыл елімізде алғаш 1-ші сыныптар партаға өшті, отырды. Енді келешекте бізде 3-тілділікке көшу 2019 жылдан басталады. 2019 жылға дейін кезең-кезеңмен бізде 3-тілділікке тек қана 10-11 сыныптар ғана енеді. Ал қалған 9 сыныптарға дейін өзіміздің оқыту тіліне қарай сол тілде оқи береді. 2019 жылы енген кезде жаратылыстану математикалық бағыты, бұл жаратылыстану математикалық бағыты бойынша 4 пәнді ағылшын тілінде оқиды. Бұл физика, химия, биология, информатика пәндері. Тағы қоғамдық гуманитарлық бағыт бар. Қоғамдық гуманитарлық бағытта бізде информатика және STEM деген арнайы бізде қазіргі әлемде айтылып отқан STEM технологиясы бар. Бұл STEM технологиясы ғылым, инженерлік іс, технология және математика. Міне осы төрт бағыт бойынша бізде қазіргі таңда бұл қандай? Төрт тілдікке көшуде осы қоғамдық гуманитарлықта осы кіріктіріліп оқытылады. Ал енді бұның барлығына кезең-кезеңмен дайындықтар басталады бізде. Қазіргі таңда біздің облысымызда осы үш тілдікке көшу мәселесінде арнайы Британ кеңесімен меморандумға отырылып, осы жаз айында физика, химия, биология, информатика пәндерінің мұғалімдері бізде алғашқы дайындық курстарын бастап кетті. Маусымның 6-сы мен 16-сы аралығында біздің барлық облысымыздағы физика, химия, биология пәндері мұғалімдері Британ кеңесінің тренерлері оқытты. Енді осы күзгі каникул кезінде бұның екінші кезеңін басталып, Британ кеңесімен әрі қарай оқытыла береді. Одан басқа да болашақ бағдарламасы бойынша біздің облысымызда 100 мұғалім бұл физика, химия, биология, информатика пәні бойынша, және 90 мұғалім бұл ағылшын тілі пәні мұғалімдері болашақ бағдарламасы бойынша 9 айлық курсқа жіберейін деп отыр. Соған бізде арнайы қаржы бөлінді. Мұны осындай жұмыстар атқарылып жатыр бізде елім облысымызда. Яғни бірден көшу бойынша 5-ші сыныптардан бастап, мысалы, 3 тілділікке көшуде 5-ші сыныптарда, мысалы, 6-ші сыныптарда информатика пәні бойынша 5-6 сыныптарда терминологиялық сөздіктерді оқу басталады. Одан кейін 7-ші сыныптардан бастап бізде физика, химия, биология пәндері бойынша келесі кезеңде осы пәндер бойынша терминологиялық сөздіктерді оқу басталады. Одан кейін келесі кезеңге бізде сыныптан тыс шаралардан өткізген шаралардың барлығы осы үш тілде өткізіледі. 2019 жылы осы үш тілділікке көшу жоспарланып отыр қазіргі таңда. Түсінікті. Бұл әрине оқушыларды үш тілділікке көшуге дайындау. Ал біздің мұғалімдеріміз 4 жылдың ішінде ағылшын тілін сондай дәрежеде меңгеріп, сабақ түсіндіре алатындай дәрежеде меңгеріп шығады деп ойлайсыз ба өзіңіз? Сенесіз соған?
мұғалімдер енді қазіргі таңда бізде дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр деп отырмыз ғой. Және онымен қоса бізде жоғары оқу орындарында бізде арнайы осы үш тілділікке дайындайтын арнайы топтар ашылған. Міне осы қазіргі таңда Имени Арыстанбек Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінде политілді топтар бар. Бұларды қазіргі таңда физика, химия, биология барлық осы мектептің пәндері бойынша арнайы топтарда бұларды дайындалып жатыр. Келешекте, мысалы, мен айтып отырмын, 10-11 сыныптардың кезеңмен 12 сыныптардың оқушылары ана бізде ағылшын тілінде оқиды осы пәндерді. Ал қалған, мысалы, 9-ші сыныпқа дейінгі оқушылар өзінің оқыту тілінде оқи береді. Сондықтан келешекте бұл мұғалім қазіргі бізде дайындап отырған мамандар келешекте осы 10-11 сыныптарға беретін мамандар болады деп ойлап отырмыз. Және қазіргі таңда яғни бұлар арнайы бір бағдарлама бойынша оқытылып жатыр ма қазіргі студенттер? Болашақта үш тілді сабақ беретіндер? Үш тілділікке дайын арнайы политілді топтар бар. Олардың өздерінің осы пәнді тереңдетіп оқитын бағдарламалары бар. Ал мектептеріміз дайын ба? Мысалы, кейбір шалғай ауылдарда жаңағы материалдық базасы дұрыс жабдықталмаған. Тіпті олар әлі күнге дейін мысалы жоғары жылдамдықты ғаламторға жетпей отыр. Мысалы, ал ол кісілер осы мектептер ертең үш тілділікті алып кете ала ма? Алып кете алады. Қазір бізде материалдық техникалық базаға келетін болсақ, бізде білім ал бар арнайы электрондық бала тікелей байланысқа түсетін. Оның мен қоса бізде білім медиа деген бар, кітап кезет деген арнайы сайттар бар. Осылардың барлығымен бізде қазір облысымыздың мұғалімдері жұмыстарын бастап кетті. Қазір онымен қоса Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін тарату бойынша бізде өткен оқу жылында облысымыздың 27 мектебі осы Назарбаев зияткерлік ауыл мектептерінің басшылары, мұғалімдері осы Назарбаев зияткерлік мектебінің алаңында өздерінің оқуларын бастап кетті. Ай сайын соған оқуға келіп отырды. Енді биыл бізде соған 23 мектеп келді. Сонда барлығы 50 мектеп осы Назарбаев зияткерлік мектебінің тәжірибесін ала отырып ауыл мектептер келешекте осыған дайын болады деп біз сенім артып отырмыз. Ал енді басты сұрақ осы үш тілділік бізге не үшін қажет? Не береді бұл бізге? Үш тілділіктің қажеттілігіне келетін болсақ, қазіргі заманда бізде мысалы инженерия саласы болсын, IT технология саласы болсын, барлық бізге қазіргі заман сұранысына байланысты оқулықтардың көбісі ағылшын тілінде. Бұл мысалы жаңа өзіңіз айтып кеттің, ауыл мектептерінен шыққан балалар көбінесе бізде осы бағытта қиналып қалады да, мысалы болашақ бағдарламасына баратын балалардың саны бізде ауыл жақтан аз. Сондықтан біз осы теңестіру мақсатында қазіргі таңда осы бізде енгізу үшін осы ағылшын тілін әрбір біздің оқушыларымыздың меңгерген жөн. Жаңа өзіңіз де айтып кеттіңіз ғой, Әл-Фараби 70-ке жоқ тілді білген деп. Сондықтан бұл тілді білудің айыбы жоқ. Әрбір оқушы, әрбір ата-ана, әрбір ұстаз өзінің алдына міндет қою керек. Келешекте біз балаларымызды заманның сұранысына сай етіп тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан бізде қазір бізде қорқыныш кімде бар? Көбінесе қорқыныш бізде ата-аналар мен ұстаздарда деп тұрсыз. Ал балаларда ондай үрей қорқыныш жоқ. Мысалы бізде арнайы зерттеу жүргізген, сонда зерттеу жүргізген кезде осы үш тілділікке енгізуге 90% баланың құптағанын қазіргі таңда айтып отыр. Яғни балалар қолдап отыр барлығы. Балалар қолдап отыр бұны. Түсінікті. Бүгін біздің студиямызда Нығымет Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп-интернатының директоры Әшім Есентай Мұқатайұлы отыр екен. Есентай Мұқатайұлы, сіздердің мектептеріңізде үш тілде білім беру жүйесі қашаннан бері енгізілді? Бұл жүйеге біз 2007 жылдан бастап көшкенбіз. Біздің көшкен жүйеміз кезінде осы үш тілді алғаш айтылған кезде облыс республика бойынша 33 мектеп ашылған болатын. Мынау қазақ түрік лицейі үлгісінде. Сол кезде политілді мектеп қазақ түрік лицейде ғана болатын. Сол себепті бізде ашылып, солардан үйреніп үш тілді мектептің жобасын жүзеге асырдық. Осы Қарағанды қаласындағы екі мектептің бірі болдық біз. Енді қазақ
тілінде түбір қалыптасқан мектеп үшін біздің тәжірибе дәлелдейді, үш тілділіктің қазақ тіліне келтіретін зияны жоқ деп. Ал енді қазақ тілін білмейтін адамдар үшін мен жауап бере алмаймын, өз жерде қауіп бар. Біздің тіліміз, мемлекеттік тіліміз өз жерде жетімнің күнін кешеді. Ал сіз қазақ тілін білмейтін адамдар? Онсыз да білмейді. Онсыз ағылшын тілі мода болып тұр ғой. Ол тілде сөйлеу әдемі болып көрініп тұр кейбір жастарға. Біз жастар дейміз, жастардың әлі таңдауы кішкене мынау сананың рационалды деңгейін негізделмеген сезімдік, эмпирикалық деңгейінде ғана олар елпілдеп тұрады. Ал біздің ар жақта болашағымыз, біз қазақпыз ғой, президентіміз айтты, Қазақстанның болашағы қазақ тілінде жатыр. Осы сөз өте жақсы айтылған сөз, неге біз осын ұстанбаймыз? Ал үш тілді оқытудың маңыздылығын айтатын болсақ, мысалы Абай кезінде айтты ғой, орыс тілін оқы деп. Өнер де, ғылым да орыста тұр деп. Сол Абайдың заманында солай болды. Қазір өнер де, ғылым ағылшын тілінде тұр. Сол себепті ағылшын тілін оқу керек. Бірақ біз солшылдық аурумен ауырамыз ұлтымызбен. Лениннің бір сөзі бар ғой, детская болезнь левизны деген. Біз қазір енді орыс тілін орыстардан жақсы үйреніп алдық қой. Олар жаңылыстырамыз. Олардың өздерін жетеміз. Бірақ олардың ғылым мен өнерін алдық па? Біз олардың филологиясынан кіріп кеттік. Біз олардың анасы Тараславянский тілінен талдаймыз. Қажет па ол бізге? Ол біздікі емес. Бізге Абай айтып тұр, не үшін керек деп. Орыс тілін үйреніп, ғылым мен өнерге қол жеткізу үшін керек деп тұр. Ал енді мынау тау халықтарын алсаңыз, акцентпен қате сөйлесе де, соны Москваның бас кардиологтары, бас архитекторлар бәрі тау халықтар ғой. Олар әлі қате сөйлейді орысша. Бірақ ғылым мен өнерін игеріп тұр. Содан үйрену керек сияқты, мен ойлаймын, мынау қазақ тілін басты тұғыр ұстап отыру керек. Үш тілділік, бес тілдік, жиырма тілдік бола берсін. Бірақ сіздің жүрегіңіз қазақ болып тәрбиелену керек. Қазақ тілі мемлекеттік тіл деп сіз білуіңіз керек. Ағылшын тілі ғаламдану тілі. Әлемге шығу үшін біз томаға тұйық болып қалмауымыз керек. Біз томаға тұйық болып қалсақ санамызда, онда біз артта қалдық. Қандай? Енді сіздер алғаш енгіздіңіздер осы үш тілділікті. Алғашқы жылдары қандай қиыншылыққа жолықтыңыздар? Қандай мәселелер туындады сіздерде? Бірыңғай қиыншылықпен өтіп шықты деп айтсам, артық болмайды. Маман жоқ, оқулық жоқ, тәжірибе жоқ, ағылшын тілін оқыту методикасы жоқ. Мен бірінші болып қазақ тілі лицейіне жүгіріп бардым. Көмектесіңдер деп. Сол кезде Жұма мырза болған болатын, түрік ағайын. Бірден жүрегін ашып маған көмек көрсетті. Маманды да кітапханасында кіргізіп ашып тастады, оқулығында берді, методикасында берді. Біздің мұғалімдердің еңбегіне рахмет айту керек. Университеттен келген жас студенттің артымызда отырған қыздар сияқты, жас қыздар келді. Оларды оқыттық, үйреттік. Қазір 6-7 жыл тәжірибесі бар ағылшын тілінде, математикадан, физикадан дәріс беретін ұстаздар олар қазір. Олар уже Кембридж университетінің стажировкасын өтіп келген. Олар Чехияға да барып келген, Румынияға да барып келген қыздар. И сол қиындықтың бәрін жеңе білдік, жалғыз өзіміз күресіп жүріп. Ал ағылшын тілін әдістемесін өзіміз жасадық ұсынылған оқулықтармен, жаңа қазақ тілі лицейінен. Қазіргі таңда мысалы біздің 6 оқитын балалардың өздері ағылшынша еркін сөйлейді. Былтыр ғана оған дәлел, Новосибир университетінен бізге практикаға қыздар келеді, қызығып ағылшын тілінің. Өйткені оларға өте қатты ұнайды да, олар Қарағандыдан таңдап келеді осы Нұрмақовты. Сонда ана қыздар айтады, мына мектептің 6 оқитын балалары дейді, біздің бірінші курстың студенттері сияқты сөйлейді дейді. Артық болмаса дейді. Ағылшынша. Бірақ ол балалардың бәрі қазақша сөйлеп тұр. Енді сол қиындықтың үстіне келді де, енді үш тілді оқытуға қызығып, бізге орыс мектебінің балалары келе бастады. Бізде гуманитарлық пәннің бәрі қазақ тілінде оқытылады ғой. Орыс балалар келе бастады. Олар жайт ағылшын тілін біздің балалардың бірге қатар меңгерсе, олар қазақ тілін мүлдем түкте білмей келеді. Қазақ ортасына түседі, қазақ мектебін, қазақ тілі әдебиет тарихын оқиды. Сол балаларды мен сізге ашық айта аламын, 20-дан астам орыстың баласы біздің мектептен мемлекеттік тілді еркін меңгеріп кетті. Олар қазір сол орыстарымыз біздің бізде үш тілді мектеп бітірген. Қазір біреу Испанияда оқып жатыр, біреу Алматы IT университетінде оқып жатыр, біреу Петербургте оқып жатыр деген сияқты. Әртүрлі жақта. Олар қазақ тілін еркін меңгеріп тұр. Сонда үш тілділіктің бір пайдасы, егер оны дұрыс жүзеге асырса, қазақ тілінде басқа ұлттарға сапалы меңгерту мүмкіндігі бар. Түсінікті, енді сіздердің мамандарыңыз сол бір қиын кезеңдерді бастан өткеріп үлгерді. Енді бұл қиын кезеңдерді қарапайым мектептерде өткізетін бола ма бастарынан? Қалай ойлайсыз?
ол кезде біздің мектеп жалғыз болды. Енді қазір мысалы білім басқармасы ұйымдастырып отыр ғой 40 шақты мектепті. Әрине университетке шығып отыр үлкен бір салмақпен. Университетті бет бұрып көп тілді топтар ашып жатыр. Қазіргі жастардың әлеуеті мол тілге деген. Оларда база бар. Оларды кішкене сол мынау қазір әлі лапылдап жанбай тұрған білімдерін тұтатып жүрсе, үрлеп жүрсе кішкене. Олар сөйлеп кетеді жастар. Жас мамандар университеттің 3-4 курс студенттеріне біраз күш салып дайындаса, олар сол физика факультетінің студенттері сол ағылшын тілін дамытып, ертең 2 жыл өткеннен кейін маман болып келе қалады мектепке. Сөз жоқ. Ауылға да бара қалады олар. Енді олардың тілге деген қабілеті бізден гөрі жоғары ғой, және олардың ортасының сұранысы солай болып тұр. Ол жағынан проблема болмайды деп ойлаймын. Енді Есентай Мұқатайұлы айтады, бізге келген 20 орыстың баласы қазақша сайрап кетті дейді. Бәлкім осы кісілердің тәжірибесін алып енгізу керек шығар басқа мектептерге. Қалай қарайсыз? Бұл бағытта бізде қазіргі таңда облысымызда осы Нығымет Нұрмақов атындағы мамандандырылған мектеп, Мұрагер атындағы мамандандырылған мектеп, бірінші қазақ түрік лицей, екінші қазақ түрік лицей, үшінші қазақ түрік лицей бізде қазір стажерлық алаң болып отыр. Бұл мектептердің қазіргі жаңа айтып кеттік жол картасы бар. Жол картасының аясында бұл мектеп қазір бізде стажерлық алаң болып отыр. Жаңа Назарбаев зияткерлік мектебінің стажерлесін алға оқып кеткен 27 мектеппен қоса, бұл осы мамандандырылған мектептермен қазақ түрік лицейлері тарататын болады. Қазіргі таңда осы мамандандырылған мектептермен қазақ түрік лицейлерінің арнайы бұл оқу жылында атқарылатын жұмыстарының жоспарлары жасалынды. Осы жоспардың негізінде бұл кісілер өздерінің іс тәжірибесін әрі қарай таратып бөлісіп еді. Осы бағдарлама түсірілімін алдында біз қала көшелеріне шығып тұрғындардың пікірін білген едік. Себебі білеміз, қоғамда екі түрлі пікір қалыптасты. Біреуі қолдап жатыр, біреуі қарсы көз қарасты. Ендеше арнайы дайындаған сюжетке назар аударайық. Әрине қолдаймыз, енді елбасымыздың біз үшін істеп жатқаны барлығы да. Әрине бәрі біздің болашағымыз үшін, біздің болашақ ұрпағымыз үшін өте дұрыс болады, бірақ та қазақ тілін кішкене ұмытын қырап кетеді деп ойлаймын. Үш тілді білімге қарсылығым, өйткені қазірдің өзінде қазақ тілі орыс тілінің жанында жоғалып барады араласып. Енді оған үшінші ағылшын тілі қосылса, тіліміздің не болатынын мен білмеймін. Сондықтан балаларды тек қана 15 жасқа дейін қазақ тілінде тәрбиелеу керек деп санаймын өзім. Мен келісемін, біріншіден ол мысалы біздің болашағымыз үшін, жастар үшін енді ағылшын тілі керек, өйткені әлем бойынша білім алу үшін, жұмыс істеу үшін, келешектің ал Қазақстанды дамыту үшін керек деп ойлаймын. Қазақы менталитет тұрғыдан негізінде үш тілдік білімге мен өз басым қазақтың тілі жанашыры ретінде қарсымын. Өйткені ата бабаларымыз айтып кеткен, оны мен емес, басқа біреу емес, не деп айтып кеткен. 5 жасқа дейін қазақ баласы, әр бала өз ана тілінде білім алу керек, фундамент қалыптасу керек. Сол кезде ғана барып, одан кейін ғана барып ағылшын тілін үйретуге, немесе орыс тілін үйретуге. Ал қазір біз не істеп жатырмыз? Үш тілді бірдей үйретеміз. Әне дұрыс, әлемдік нарыққа шыққанға, біздің білімді болғанымызға жақсы. Бірақ мен тек қана қазақ тілін оқып келдім, 11 жыл оқып. Қазір ағылшын тілін де білемін, орыс тілін де білемін. Заман талабы қажеттілік болса, адам үйренеді. Менің ойымша дұрыс деп ойлаймын, ол бірінің бала жан жақты болады, ағылшынды да біледі, қазақ тілін де біледі, және орыс тілін де біліп жетік меңгереді. Қазір кейбір балалар мысалға орыс тілін дұрыс білмейді, кейбірлер қазақ тілін дұрыс білмейді. Мен келіспеймін, себебі қазір ана тілін дұрыстап білмеген адамдар ол басқа тілді меңгере алмайды. Мен үш тілді келісемін, себебі өзімді үшінші тіл ағылшынды оқып жатырмын. Сол себептен мен осы үш тілдіке келісемін. Үш тілдік білімді негізі жоқ қолдамаймын, себебі қазақ тілі өзі туған ана тілімізді үйренбей жатып, кейбір жастар әлі өз тілімізді жөндеп білмейді. Сол себепті өз тілімізді жөндеп жақсылап меңгеріп алғанымыз дұрыс, содан кейін бірақ көшкеніміз. Я мен үш тілдікке келісемін, себебі Қазақстан дамуда, әрине де барлық мемлекеттермен бірге біз жақсы қарым-қатынаста болуымыз қажет. Мен үш тілдік оқу жүйесін қолдамаймын, себебі біздің ана тіліміз дамымай жатып, яғни қазіргі күнде біздің тіліміз сондай бір жоғары деңгейде емес мемлекеттік түрде. Сондықтан өзге ағылшын тілдерінің сабақты оқытуын қолдамаймын. Мысалы біздің қазақ тіліміздің тек қана Қазақстанның ешқандай шетелдік тілдерді меңгермей-ақ дамуына болады деп ойлаймын. Мысалы
Жапония, Қытай елдері ешқандай ағылшын тілінсіз ақ өздерінің ана тілдерімен дамып, әлемнің ең дамыған мемлекеттерінің қатарына. Сондықтан біздің қазақ тіліміздің де, өзіміз ана тіліміздің де бір үлкен жетістіктерге жетуге болатынына сенем. Келісемін, өте дұрыс. Қазір 21-ші ғасырда барлығы үш тілді де толық меңгеру тиіс. Тіпті қазір балабақшада ағылшын тілін үйретеді ғой, ол орыс тілін болса болмаса біледі. Ағылшын тілін балабақшадан бері дұрыс оқытады, келісемін. Үш тіл дегеніміз үш құдық қой. Бірінші бір құдықты қазып, тереңіне жетіп, суын, дәмін тату керек, сосын барып екінші құдықты қазу керек, үшінші құдықты қазу керек. Ал енді үш құдықты бірдей қазам деп, оның үшеуінің де суына, дәміне жете алмай қалуымыз мүмкін. Байқағанымыздай, жаңашылдықты қолдап жатқандар да бар, қарсы пікірдегілер де аз емес. Осындай үш тілде оқыту жүйесіне қарсы көзқарастағы азамат бүгін біздің студиямызда да бар екен. Көкетай Темірғали, профессор, халықаралық қазақ тілі қоғамының Қарағанды облыстық филиалының төрағасы. Темірғали Әбілдаұлы, арнамызға қош келдіңіз. Жалпы сіз айтасыз, үш тілді қатар үйретсе балалар мәңгүрт болып шығады, ал қазақ тілі қалған екі тілдің көлеңкесінде қалып қояды дейсіз. Аға, неге мұндай пікірдесіз? Тұп тура солай болады. Жалпы біз мынау қазір Қазақстан деген, қазақ деген жас мемлекетпіз. Біз мемлекет болу үшін, халық халық болып қалу үшін қазақтың тілі ғана қажет. Содан кейін басқасының бәрін істейді. Егер де қазақтың тілі құрып кетсе, онда қазақ халқы да мемлекеті де құриды. Ол тарихта талай қайталанған нәрсе қазіргі уақытқа дейін. Сондықтан ең қажеттілік қазір біз ана аспанға ойбайлай бермей, жерде өзіміздің халқымыздың әрбір мына балаларды кішкентай туғаннан бастап, іште құрсақта жүргеннен бастап, ол баланы біз қазақша тәрбиелеуіміз керек. Бірінші ұлт деген уақытта, бірінші ұлтты ерекшеленетін тек тіл. Анау герб, әнұран деген барлығы өзгере береді, бола береді, қайталанады. Бірақ тіл деген сол халықты ерекшелеп, басқа халықтардан, басқа нәрсенің бәрінен ерекше ететін ұлт тіл. Басқа ештеңе емес. Сондықтан қазіргі мына үш тілділік деп айтқан уақытта бірінші класстан еткізетін болса, мынау психофизиолог мамандар барлығы дәлелдеген баяғыда, егер де менің балам әке шешесі қазақ болса, оның мына миында код деген болады, ДНК деген болады. Соның барлығында менің баламның, немеремнің миында ол қазақ тілі жазылған компьютердегі бағдарлама сияқты. Егер де сол ол баланың тілі қазақша шықса, қазақ азаматы болып өссе, ол оның даму процесі дұрыс болады. А егер де қазақ тілінде код жазылған кодқа жаңағы өзгерсеңіз, мына орысты, ағылшынды, басқа кез келген тілді әкелсе, онда орысша заторможение дейді. Тежелу процесі болады. Ол адам дұрыс адам болып шықпайды. Ол білімді, физик болып, математик болып, бірақ азамат болып шықпайды. Азамат болып шығу үшін мына халық, біздің жас мемлекетіміз енді әрі қарай өсіп өркендеу үшін, құрып қалмас үшін біз қазақтың азаматын дайындауымыз керек. Ал енді дүние жүзінде тағы да белгілі, адамды дұрыс тәрбиелеу үшін бүкіл жаңағы өркендеген мемлекеттің жаңа деп айтып отыр ғой, барлығында мысалы ең керемет Жапон. Жерінде бір грамм байлық жоқ, жері тар, анау теңізден жер аламыз деп отыр. Солар неге қазір сұмдық болып жер бетіне көтеріліп дамыған мемлекет? Жапондар айтады, біз 13 жасқа дейін Жапонияда 13 жасқа дейін оқитын, Жапонның тілі, тарихы, мәдениеті, салт дәстүрі ортақ, осы төрт ақ сабақты оқиды. 13 жасқа дейін. 13 жасқа дейін. 13 жасқа дейін біз самурай дайындап аламыз дейді. Біздің уақытымызда самурай деген қаншықсыз адам деп ойлаймыз ғой. Оларда самурай деген Жапон халқы үшін жанын беретін адамды самурай дейді. 12-13 жасқа дейін жаңағындай төрт ақ сабақ оқиды. Тарихын, тілін біледі, тарихын біледі, мәдениетін біледі, дәстүр салтын біледі. Олар нағыз самурай болып шығады. Содан кейін
ағылшын тілі, физика, математика. Яғни ұлттық құндылықтарды бойына сіңіріп алғаннан кейін барып? Yes, содан кейін барып ол азамат болады. Ал бізде қазір айналайындар үш тіл оқимыз дейсіңдер. Сендер әуелі қазақтың тілін игеріп, қазақтың мәдениетін, қазақтың салтын, тарихын біліп алайық та. Біз кім екенімізді білейік алдымен. Қазір Қарағандының көшесінде банкке бар, вокзалға бар, магазин. Қай жерде сен қазақша сөйлесе аласың? Әуелі соны істеп алайық. Содан кейін ағылшын тілі, сосын абай дейсіңдер. Абайдың айтқаны рас. Орыс тілін үйрендім. Ол уақытта қалып қалай еді қазір. Біз енді ағылшын тілін оқимыз. Ағылшын тілінде бүкіл қазақ ағылшын тілін деген дүние жүзінде мен барлық елді араладым. Бір ел ондай деген жоқ. Ағылшын. Франция. Даже Францияда тіл полициясы деген бар. Егер де Францияның азаматы көшеде келе жатып, ағылшын, орыс тілін сөйлесіп келе жатқан енгізіп қойса, соттайды оларды, штраф салады. А біз қазір әуелі мынау екі тілдіктен көрген күніміз осы ма? Екі ақ тілден, орыс тілі мен қазақ тілі. Қазір қазақ тілі орыс тілінің көлеңкесінде қалды. Енді бұл азайды. А енді біз орыс тілі дегенді мынау бұрын Совет одағы деген империя болды ғой. Солардың 16 республика, соның біреуі Қазақстан. Қалғанының барлығы тағдыр республика еді ғой олар. Барлығы мемлекет болды. Біреуінде орыс тілінде оқымайды. Енді аға, бұны біз әлеммен бәсеке қабілетті болу үшін, болашағымыз үшін жасалып жатқан қадамдар дейді. Егер де бәсекеге әлеммен түсетін болсақ, біз өзіміздің тілімізді, өзіміздің салтымызды, өзіміздің мәдениетімізді қалпына келтіріп алайық. Бізде бәрі құрған. Мәдениет бәрін Совет одағы әдейі құртқан. Біздің мәдениетіміз, біздің салт дәстүріміз орыстан 10 есе артық. Қазір кез келген нәрсені алсаң. Сондықтан бәсеке деген ол жаңағы тіл білу бәсеке емес. Жаңағы Әл-Фараби 78 тіл білсе, оның қабілеті болған. Кейбір менің қабілетім жоқ тіл үйренуге, мысалы. Орыс тілін әзі үйрендім. Одан кейін мені қажеттілік болғаннан кейін мен Тарту университетінде аспирантура оқыдым. Онда орысша сөйлемейді. Совет үкіметінің уақытында орысша. Екі айдан мен эстон тілін үйреніп алдым. Өйткені не оқу, не кет дегеннен кейін. А қазір біз неге қажеттілік жасамаймыз? Қазақ тілін үйренуге. А ағылшын тілі, ағылшынға барғым келеді десе, бүкіл Қазақстанның халқы Америкаға бармайды ғой айналайын. Мықтаса 5%, 10% болады. Оларды егер де қазір кез келген мына балалардың айтшы осы өзіңе де екі айда саған ақшасыз Америкаға барасың десе, екі айда жаттап аласың ақшасыз. Бір сөз білмей сондай жағдай. Сондықтан біз әуелі жаңағы біздің мына жастарымызды туғаннан бастап қазақ тілінде оқытып 12-ге дейін басқа ешқандай ештеңе оқытпай оны қазақтың азаматы етіп алуымыз керек. Бірінші класстан бастап оқыса ол бірінші ағылшын тілін оқиды. Сосын көшенің бәрі қаптаған орыс, сөйлейтіндердің бәрі орыс оқиды. Қазақ тілі қалады. 12 жасқа дейін бала қазақтың тілін мынау қылып өзгеріп алуы керек. Мәдениетін, тарихын енді қазір нешінші класстан, 7-8 класстан бастап анау 4 сабақты жоқ, 10 мен 11. Он мен он бір сыныпта. 11-11 болсын ол. Ағылшын шоқтайды. Неге қашан шоқтамыз? Сон ол деген сөз қазақтың тілін құрту деген сөз. Мен қазақтың тілін ағылшын тіліне теңдестірейін деп жатырмын. Мен физикадан 50 жыл жүріп сөздік жасадым, қазір шығарамын. Содан кейін қазақтың тілі, қазір біздің ғалымдар бар, академик, профессорлар, қазақтың тілі отбасының тілі, ол ғылымның тілі болмайды, ғылымның тілі ағылшын тілі дейді. Өтірік, ол топастық тұр. Мен қазақша бір аспирантыма 30 аспирант, 10 доктор шығардым. Біреуіне қазақша қорғаттым. Қазір сол ана қазақтың тілі физикаға оқытылмайды, оған келмейді дегендерге жаңағы аспирантының диссертация көбейтіп апарып бердім. Мынаны оқыңдар деп. Мына диссертация ғылымның мынау аспанындағы диссертацияның жаңалықтары сонда жазылған мынау отбасының тілі емес, мынаны оқы.
қазір бір-екеуі кешірім сұрады, біреуі топас қалпымен жүр, ол өзінше үй алып. Аға жалпы ойыңыз түсінікті. Сіздің бірақ бұл пікіріңізбен біздің келесі қонағымыз келіспейтін секілді. Жарылғапов Әлібек, қаламызда қазақ-түрік лицейінің оқушысы. Әлібек қазақ, орыс, ағылшын тілдерін үш тілді қатар меңгерген, бірақ мен үшін қазақ тілінің мәртебесі үнемі жоғары дейді. Әлібек, нешінші сыныпта оқисың сен? Саламатсыз ба, мен 10-ші сыныптың оқушысымын. 10-ші сыныптың оқушысымын. 10-ші сыныптың оқушысы екен. Үш тілді өз деңгейінде жетік меңгердің бе? Қазір ағылшынша еркін сөйлей аласың ба? Әрине ағылшынша еркін сөйлей аламын, алайда қазақ тілімен олар қатар келмейді. 10-ші сыныпқа дейін енді ағылшын тілінде 4 сабақты оқып меңгердік. Енді қазіргі таңда осындай мәселелер және қиындықтар тумай отыр. Сондықтан менің ойымша келешекке бір шуақ шашатын оқушылардың немесе бүкіл қазақ халқының келешекке жол беретін ағылшын тілі негізінде көмектер және зор бір жақсылықтар әкелетіні көп. Пайдасы бар. Пайдасы бар. Енді ағамыз айтып отыр, үш тілді қатал меңгерген бала мәңгүрттеніп кетеді, ұлттық құндылықтарды жоғалтады дейді. Әлібек, сен мысалы қазақтың салт дәстүрін, әдет-ғұрпын білесің бе жалпы? Әрине білем, және мен ойынша мысалға, егер біз назардың, қазіргі таңдағы назардың 80%-ын ағылшын тілге бөлетін болсақ, мүмкін орыс тілдің біздің жүрегімізден және қазақ халқының жүрегінен орыс тілі алыстайтын шығар. Орыс тілі алыстайтын шығар. Және де мысалға, келешектеміз қазақ тілі мен ағылшын тілін жетек меңгеретін шығармыз деп ойлаймыз. Қазіргі таңдағы орыс тілі бізге өте бір көп маңызы бар деп дегенмен келіспеймін. Өйткені ағылшын тілінің маңыздылығы күн сайын көбей отыр. Мысалға, оқушылардың барлығы, Қазақстандағы оқитын оқушылардың барлығы шетелге, мысалы ақш мемлекетіне немесе Ұлыбритания мемлекеттеріне барып келіп, олардың білімін Қазақстанға келу үшін IELTS тапсырылатын экзамендарды ағылшын тілінде өтіледі. Содан кейін осы олардың білімдерін өзіміздің мемлекетімізге алып келу үшін әрине ағылшын тілі қажет деп ойлаймын. Дұрыс, дұрыс. Жаңағы мен айтқан ғой, ол екеуі. Бірақ бірінші әуелі біз қазақ болып алуымыз керек. Содан бері басқа тілде. Әуелі қазақ болмай жатып, біз қалай ағылшын боламыз? Қазақтың тілінде жаңағы ағылшыннан алатын білімді алуға болады. Осы анық, мен дәл 100% дәл деп береміз. Бірақ өзіміз қазір неге, мысалы Қарағандыда қазақ болып алмаймыз. Ал жекелеген мектеп жаңағы, Назарбаев мектебі, Түрік лицей мектебі, мен олардың бәрін білемін. Олар жекелеген мектеп. Мысалы Назарбаев мектебі деп неге бөле болады? Жалғыз мектеп. А неге барлық мектеп сол мектептер деп болмайды? Сондай ақша бермейді. Оған маман жоқ бізде. Қазір енді физиканы онда оқытамыз дейді. Физиканы қалай оқытасың? Айналайын. Ол біріншіден физиканы жақсы білу керек. Екіншіден физика деген сабақты түсіндіру үшін ағылшын тілін керемет білу керек. Ол мұғалімін қайда? Қай уақытта дайындайсың оны? Қазір ағылшын тілі мұғалімі жай мектептерде жоқ ауылда. Ауданда да жоқ. Жетпейді. Қай уақытта дайындайсың? Бір қиял баста жүрген адамның миына қонбайды. Ең бірінші менің айтатыным, қазақ болып алайық. Мына Қарағандыда жаңағы банкте барлығында қазақша еркін сөйлесетін күнге жетейік дейсіз ғой. Иә, сөйтіп. Темірғали аға, Әлібек оқитын қазақ түрік лицейінің директоры біздің студиямызда отыр. Елубаев Қазбек, Қазбек Елубайұлы, оқушыларыңыздың барлығы түгелдері осы Әлібек секілді үш тілді сайрап тұр ма? Әлде араларында қазақ тілінен шорқақтар бар ма? Енді біздің мектебіміз негізінен 6 сыныптан кейін балалар қабылдаған кезде соңғы 3 жылдан бері тек қана қазақ тілді оқушыларды таңдауды біз жолға қойып отырмыз. Оның негізгі мақсаты біз мектеп ретінде қазақ мектебіміз. Бірақ 3 тілде терең білім беретін мектеппіз. Бұл деген сөз, балаларымыз қалаған өзінің қабілеті бойынша тілді меңгере береді. Бірақ біздің ғылыми пәндеріміз негізінен ағылшын тілінде оқытылады. Бұның негізгі тағы мәселесі, біріншіден жаңағы сұраққа мен келейін, үш тілділікті қалаймын ба мен? Мен қалауға мәжбүрмін, өйткені менің мектебім ашылғаннан бері, 93 жылдан бері, осы көп тілде білім беретін мектеп болып табылады. Сондықтан біздің бағытымыз осы. Бірақ көп мынаны біз түсінбей жатамыз. Үш тілділікте маңыздылық неде? Қазақта бір сөз бар ғой, екпін қою. Біз екпінді қайсыған қоюымыз керек. Үш тіл деген кезде қазір барлық қоғамда сөйленіп жатқан мәселелер ағылшын тілі, ағылшын тілі, ағылшын тілі. Жоқ, ол емес. Үш тілде орыс тілі де бар, қазақ тілі де бар, ағылшын тілі де бар. Олай болатын болса, біз осы үш тілділікті қолдана отырып,
қазақ тілін дамытудың жақсы жоспарларын жасауымыз керек. Осының бағыт-бағдарларын жасайтын бағдарламаларды келтіруіміз керек. Мысалға тіл үйренуде, мен өзім ағылшын тілі пәнінің мұғалімімін. Тіл үйренуде неше түрлі жүйелер бар. Мысалға кезеңдік оқыту жүйесі. Деңгейлік. Деңгейлік. Ағылшын тілінде мысалға солай деңгейлік оқытады. Біз өзге ұлттың балаларына осы методты қолдана отырып қазақ тіліне үйретпейміз. Ол кезде мен мынаған сенемін. 25 жылда үйрете алмаған қазақ тілін біз осы деңгейлік арқылы үйрете аламыз. Мен маман ретінде айтып отырмын, маған ондай мүмкіндік берсе мен істер едім қолына келген. Бәлкім қажеттілік туындамай отқан шығар, бәлкім құлшыныс жоқ шығар. Қажеттілік туындау керек. Қазақ тіліне үйретуге міндетті түрде біздің қажеттілігіміз туындау керек. Осы үш тілдікті қолдана отыра біз тілімізді дамытуымыз керек. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, біз қазақ тілі лицейлері ретінде жаңағы сұрағыңызға келейік. Балаларымыздың барлығы қазақ тілін сөйлейді ма? Әрине сөйлейді қазақ тілін. Тіпті мектебімізде не дейтін еді, қазақылыққа маңыздылық бергендігіміз соншама, кәдімгі күнделікті сабақ арасындағы звонок дейміз ғой, қоңырау. Оның өзі қазақтың күйі. Бұл қазақы құндылыққа деген, қазақилыққа деген берген мәніміз болып табылады. Сонымен қатар ағылшын тіліне келетін болсақ, біз не үшін оқытамыз? Басы неде, соңы неде, нәтижесі не бұл оқытудың? Мен нәтижесін айтайын, содан кейін түсіне жатасыздар маңыздылығын. Биыл 46 баламыз біздің бітірді. Түлек болды. 42 баланың, 46 баланың 6-ы Назарбаев университетіне түсті. 10-ы Сүлейман Демирел атындағы университетке түсті Алматы қаласында. КИМЕП тәрізді, КБТУ тәрізді университетке түскендері бар. Онан қалды 6 шетелде оқып жатқан балалар бар. Енді нәтижесіне қарап отырсақ, бұл айтып өткен университеттердің ағылшын тілінде білім беретін жоғары оқу орындары болып табылатындығы. Оларға студент керек па? Керек. Оларға біз қаяқтан таңдаймыз? Дарынды балалар таңдап жіберу ел келешегі үшін. Олар жоғары жақсы университеттерде оқу арқылы елімізге қызмет ету керек, келешекте қайтып келу керек. Олай болатын болса біз нәтижемізге қарайық. 46 баланың ең азынан тең жартысы шетелдік оқу орындарында оқып, жоғары деңгейде білім алып, ертең келешекте қайтып келіп мемлекетімізге қызмет ететін болса, біздің мектебіміздің алға қойған үш тілділігі дұрыс жолға қойылған нәтижесінде көрініп жатыр деген сөз. Ал енді сол 46 түлектің 46-сы да қазақ азамат деп сенімді түрде айта аласыз, олар ұлтына жаны ашитын, елінің болашағы үшін қызмет атқаратын адамдар, мамандар деп. Әрине, олардың бәрі еліне қызмет ететін болады. Бұлар тек қана біз мысалға 25 жылдық Қазақстанның тарихында 22 жылдан бері еңбек етіп жатқан қазақ түрік лицейлері болып табылады. Олардың мысалға қазір елімізге қайтып келіп, білімін алғаннан кейін жоғары қай жерге дейін оқуы мүмкін? Мысалға PhD дейді, жаңа докторлық қызмет оқуға дейін оқып келеді. Ол бәлкім 10 жылда алуы мүмкін. Біз жаңа жоғары оқу орындарын саралайтын болсақ. Бірақ нәтижесінде қайтып келіп, елімізде қызмет етіп жатыр. Қазіргі таңда мен бұлардың аттарын айтпай ақ қояйын. Мемлекеттік деңгейде қызмет етіп жатқан жастарымыз бар. Олар жаңашыл көзқараста, қазақылығын ешқашан ұмытпастан, елімізге қызмет етіп жатқан жас мемлекет қайраткерлері болып табылады. Түсінікті. Енді білеміз, Нұрмақов мектебі де, Қазақ түрік лицейі де, Назарбаев мектебі де өте дарынды балаларға арналған. Оған екінің бірі түсе бермейді, мысалы. Ал қабілеті төмен оқушылар ше, олар ертең алып кете ала ма? Қарапайым орта мектептер, ауылдың мектептері дайын ба бүгінгі күнде үш тілділікке? Бәлкім мысалы осы үш мектеп тереңдетілген біліммен жаңағы үш тілде білім беріп жүре берсе, қарапайым балалар өзін қажеттілігі туындап жатса оқып әрі қарай әкетіп жатса. Енді бәрі шеттерінен дарын деп айта алмаймыз ғой. Дұрыс, өте тамаша, жақсы бір сұрақты қозғап отырсыз. Бұл жерде ең маңызды мәселе бұл бағдарламаны дұрыстап саралап халыққа дұрыс жеткізу керектігі. Біріншіден, мектеп қай кезде бітеді? Мектепте білім алу қай жерде бітеді? 9 сыныпқа дейін мектепте білім алу аяқталады. Келешекте 12 жылдық оқу жүйесі бойынша соңғы 11-12 жыл қана мамандық таңдау бөлім болып табылады. Олай болатын болса, ағылшын тілін оқыту тек қана сол жоғарғы 2 сыныпта ғана. Мектепті бала бітірген кезде ол барлығы тек қана қазақ тілінде оқыған болып табылады. Өз тілінде ғана бұл. Тек қана жоғары сыныпқа келгеннен кейін соңғы 2 сыныпта бағыт-бағдар алу үшін ғана қайсысын қалайды. Мысалға биология, химияны ағылшын тілінде оқығым келеді деген таңдау бойынша ғана оқиды. Әйтпесе ешкім оларды міндетті түрде сен барасың демейді. 25 балалық бір сыныптың ішінде оны таңдайтын 10 бала ғана болуы мүмкін. Осыны жақсы ұғындыру керек. Әйтпесе халықтың назарында сондай бір нәрсе бар. Соңғы 2 сыныпта бәріміз ағылшын жоқта дегенбіз. Жоқ. Біз демократиялық мемлекетте өмір сүретін болсақ, ол таңдау деген құқығымыз болу керек қой. Дәл сол сияқты 4 пән деді, ағылшын тілін
қатарынан төртеуінде бірден оқымайды. Мысалға бір бала келешекте мен мысалға дәрігер мамандығына барғым келетін болса, тек қана биология, химияны ғана ағылшын тілінде оқимын. Ал бірақ жаңа физика мен информатикаға мен тиіспеймін, өз тілімде оқи беремін. Сондықтан осылардың бәрін жақсы ұғынуы керек. Халықтың санасында сондай бір түсінік қалыптасқан, осы төрттің бәрін бірден таңдаусыз, қалаусыз бәріне мәжбүр оқытады деген. Ондай нәрсе жоқ. Мысалы, болашақ дәнекерлеуші, аспазшы секілді техникалық мамандыққа баратын оқушылар 9-дан кейін ағылшын тілін меңгермей-ақ, мысалы, колледждерге әртүрлі өз ана тілінде оқып, ары қарай жалғастыруына болады әрине. Түсінікті. Біздің студиямызда ата-ана бар, Құрмашева Назгүл, бұл кісінің баласы тура 4 жылдан кейін жаңағы жүйеге ілінейін деп тұр. Бұл кісі менің балам жаңағы 3-4 тілде оқыған кезде сабақ үлгерімі төмендеп кете ме, балам меңгере алмай ма деп қорқады екен. Бұл кісіні тыңдайық. Біріншіден бала. Бала бәрі бірдей емес қой. Үш тілді бүкіл бала бірдей игере ала ма? Сол. Екіншіден ұстаз. Ұстаздардың деңгейі жаңағындай жете ма балаға түсіндіру пәнді ағылшын тілінде? Ондай ұстаздар жеткілікті деп ойламаймын мен. Болса дарынды мектептерде бар шығар жаңағы. Енді балам үш тілді бірдей игере алады деген ата-аналар жаңағы дарынды мектепке бере берсе, қалғандар жалпы мектепте білім алып, ана тілінде білім алуына да болатын шығар деп ойлаймын, сол дұрыс шығар. Менің балам қазір 6-шы сыныпта оқып жатыр, 4 жылдан кейін жаңағы үш тілде білім алу жүйесіне ілігеді екен, қарап отырсаңыздар. Сонда баламның жаңағы оқу үлгерімі төмендеп кете ме деп қорқам мен. Жалпы балаңыздың ағылшын, орыс тілін, енді орыс тілін біледі ғой, қалады өскен бала. Ағылшын тілін жетік меңгеріп қалайсыз ба? Сабақ ретінде оқиды ғой олар енді күнделікті. Бірақ енді жаңағындай пән түсіндіру, оған ұстазда мықты болу керек қой жаңағы түсіндіре алатындай. Соны балам түсінбей қала ма деп те күмән келтіреді ғой. Бала үшін қорқасын. Түсінікті, көптеген ата-аналарда осындай үрей бар. Студиямызда қонақтарды сөз сұрап жатыр екен. Микрофон берейік. Таныстырып өзіңді айтып кетсең. Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Камкат Аружан. Мен өз басым үш тілде білім беру жүйесіне толықтай келісемін. Оны құптаймын. Мен ауылдың түлегімін. Ауылда мектепте оқып жүрген кезімде ағылшын тілін өз дәрежесінде меңгере алмадым. Сондықтан да қазіргі таңда студент болып жүрген кезімде өте қатты қиналып жүрмін. Болашақ мамандығыма ағылшын тілі керек болғандықтан да қазіргі таңда мен ағылшын тілін толықтай меңгеру үшін мұғалім жалдап, жаңағыдай ақша төлеп оқудамын. Бұл әрине қалай алғанмен де отбасылық бюджетке шығын келтіріп отыр. Жаңағыдай осы себептерге байланысты үш тілде білім беру жүйесін мектеп табалдырығынан бастап жоғарғы сатыда меңгерген дұрыс деп ойлаймын. Тіл білген адамның таным көкжиектері де жаңағыдай кеңейе түседі. Сонымен қатар қазіргі жастар, яғни біз болашақта бәсекеге қабілетті болып бой түзейміз деген ойдамын. Енді тіл білгеннің таным көкжиегі кеңейетіні бұл ақиқат қалай айтсақ та. Бүгін біздің студиямызда қонақта Назарбаев зияткерлік мектебінің биология пәнінің мұғалімі Германия азаматшасы Филиппа Шуллери отыр екен. Бұл кісі 7 тілді біледі дейді. Соның арқасында көптеген адамдармен танысып, әлем бойынша еркін саяхаттай алады. Филиппа, қош келдіңіз. Студиямызға. Рахмет. Филиппа, жалпы сізді 7 тіл біледі дейді. Нақтысында неше тіл білесіз? Я знаю 6 языков. Я знаю английский, еще на французский, арабский, немецкий и русский. Орысша. И чуть-чуть казахша. Бәрекелді. Көп тіл білгеннің қандай артықшылықтары бар? Когда я знаю язык, это значит, что я не боюсь. Я не боюсь говорить с людьми. Я не боюсь, что вокруг меня что-то происходит, что я не знаю. Это знание языка для меня это как ключ для жизни. Я могу идти, я могу за границей без страха. Поэтому, например, когда я в Европе, я использую английский. В Африке я использую арабский и английский, и шона, родной язык. Когда я в Азия, Азия, я использую сейчас русский. Я
очень желаю, что однажды я буду знать китайский тоже, чтобы я, чтобы будет границы тоже открыты там. Қытайда бар, бағындырсам деп отырсыз ғой. Түсінікті. Жалпы, Филиппе, сізге бір тілді меңгеру үшін қанша уақыт қажет? Қанша уақыт? Это зависит от языка. Я зависит тоже от меня, время, которое я использую учить язык. Зависит, иногда язык, даже не знаю буквы, когда буквы, они другие. И, значит, будет больше времени использовать, учить язык. Average. Если я очень работаю, если я занимаюсь очень сильно, мне надо 6 месяцев, чтобы я могу просто говорить с людьми. Но это не все. Я должна продолжать. Я думаю, что когда я начинаю учить язык, это будет для всей жизни, потому что мы добавляем знания всегда. И иногда мы забываем, если я не использую этот язык, я забываю, поэтому я должна еще практиковать. Поэтому, когда я начинаю, это будет для всей жизни. И я люблю языков, это ясно. Филиппе, Қазақстанға келген екенсіз, жалпы қазақ тілін үйрендіңіз бе? Қазақшаңыз қалай қазір? Қазақша. Окей. Я могу сказать саламатсыздар ма? Қалыңсыз қалай? Мен мұғалімін. Мен Қарағандыны жақсы көремін. Бәрекелді, рахмет. Енді болашақта тағы да бірнеше жыл біздің Қарағандыда жұмыс істесе, бұл кісіде қазақ тілін ауызекі сөйлеуге сондай дәрежеге жетіп қалады деп сенеміз. Бұл дұрыс. Мен қазір өшірді, телевизорды көріп отырған адамдар жалпы басқа тілді білгенге қарсы деп ойлап қалуы мүмкін. Мен ешқандай қарсы емеспін. Жаңа 30 жыл, 10 тіл біл, оның бәрі жар. Әрбір тілді білген сайын сіз рухани бай бересіз. Мысалы, мен эстон тілін білдім, эстон халқы қалай қарық, қандай қарық екен, оның тарихын, оның мінез құлқылар бөлек мүлдем халық. Соныменен керемет, жолдас боп, керемет, туыс боп сөйтіп кеттік. Басқа білсем, тағы да сондай. Мен тіл білуге қарсы емеспін. Мен біздің жағдайымызда, Қазақстан жағдайында, қазір біздің өзіміздің тілімізді біліп, өзіміз азамат болып, өзіміздің елімізді ел ғып қалатындай жағдайға әуелі сонда болсақ. Соған жетіп алайық дейсіз. Соған жетіп алсақ, содан кейін ағылшын тілін қай тілді оқысаң да оқи бер. Енді мысалы қазір мынау еврей деген халық бар ғой. Ақымақ халық емес қой. Солар құрып кеткен тілін тіл қылып, құрып кеткен Израильді мен 2 рет болдым. Құрып кеткен тілді тіл қылып, қазір барсаң тек өз тілінде сөйлейді. Құрып кеткен тіл 1000 жыл бұрын құрып. Біздің мынау дүние жүзіндегі ең бай, ең әуезді, ең керемет. Мен айтып отырғаным жоқ, мен шетелдің ғалымдары айтқан қазақ тілінің сондай тіл екен. Сол тілден айырылып қалсақ, біз неменеге адам болып жүреміз, неменеге үйтіп жүреміз, басқа тілде не ақымыз бар, өзімізді істей алмай. Соны жаңағы басқа тілде оқыту деген информатикада, математика, физика барлығын қазақтың тілінде керемет түсіндіруге болады. Тамаша түсіндіруге болады. Оқулықта жазып, неше түрлі, неге біз анаған жабысқанымызды білмеймін. Ол бала енді қазақша үйреніп барғаннан кейін ертең мысалы басқа елдегі әріптесімен жоқ, ол үйренем десе, айтып отырмын ғой мен. Қазір менің балам Америкада тұрады. Екі айда кез келген қазақты ұстап Англияға барасың, ақша төлемей десе, екі айда мына балалардың бір айда жаттап біліп алады. Мәселе онда емес. Ол білген сайын адам рухани бай береді. Сен әуелі қазақтың рухани, қазақтың рухын көтеретіндей. Ертең Қазақстан деп, қазақ мемлекеті, қазақ халқы деп, мына балалар мақтанатындай етіп алайықшы өзімізді. Мен ағайға пікір қосқым келеді. Біз ағайды қатты құрметтеймін мен. Ғасыр адам деп деген атамаған.
сонымен да асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деген бар ғой бізде. Біздің басымызды үткен дүние ол. Бізде асыра сілтеу. Мен ағай айтқандан шынымен де мен ойым шықты, жаңа ойлап отырмын. Мен қарсымын, мысалы бізде асыра сілтеу, біз ана балабақшадағы тырышпаған балаға ағылшын тілін оқытып отырмыз, масқара негізі. Бастауышты да оқытпау керек, жаңа Жапонияның тәжірибесін, әлем тәжірибесін айтып отыр. Иә, бізде жаңағыдай, біз өзіміз үш тілді оқытуды бастағанда, біз көп психолог, ғалымдар, педагогтардың лекцияларын тыңдадық, көп семинарлар өтті. Сонда солар бәрі дәлелдеп сөйлеп тұр еді. Бала екінші тілді, үшінші тілді үйренуге 11 жаста бейім болады екен сөзді. Мен сол кезде көп еститін, оқитын интернеттен де. Енді қазір саясат бұрылды, лекция да өзгерді. Бала 3 жаста қабілетті екен дейді. Мен сұн сұрақ қойдым, менің мысалы балам қазақша сөйлейді. 3 жаста бала бақшада сол кезде. Ол орысша потому что дегенде чапанута дейді. Оған үш ағылшын тілі сабақ беріп жүрді. Мен айтамын, айналайын, мына орысша өзі буындарын орысша жазып тұр, мынаны қайда ағылшын тілі дедім. Совет үйренген жоқ. Бастауышта оқып жүрген, ағылшын тілін оқып жүрген балаларды қараймыз. Біздің мектепке келеді 5-ші сыныпта. Біз сол кезде ағылшын тілін форсированно дейді ғой. Үдемелі. Тереңдетіп, үдемелі бере бастаймыз, иә. Сол кезде ауылдан келген бала, ағылшын оқып келген бала, репетитормен отырған бала бәрін бірақ теңестіреміз. Сол бала 2 жылдың ішінде бірдей болады бәрі. Репетитормен қаншама ақша төлеп оқыған қаланың баласы, ауылдан келген түк оқымай келген бала бәрі 6-шы сыныпта бірдей болады. 7-ші сыныпта. Сондықтан да 7-ші сыныпқа ана тілінде оқу керек, дұрыс айтады. Ана тілінде оқу керек, орыс тілді мектептерде қазақ тілінде беретін пәндердің санын көбейту керек, сонда мемлекеттік тілдің дәрежесі өседі, оған құрмет пайда болады. Ағамыздың айтып отырғаны шынымен де, егер де біз қазір түгеліміз физиканы ағылшын жоқ кетсек, физика қазақ тілінде ғылым ретінде жүреді. Ол деген біздің үлкен жоғалтып отырған дүниеміз. Оны жаңағы айтылғандай мамандандырылған мектептер 5%, 10% элитарлық білімге қабілеттілер. Бәрі шетінен ғалым болмайды ғой бізде. Бәрі шетінен болмайды. Шынымен де ертең сіз таксист болсаңыз, сіз немеге физиканы ағылшын тілін оқыту керек. Сондықтан да бұл процесте біз жаңағы солшылдық ауруға бармауымыз керек. Біз бұны рационалды түрде кәдімгі ақылға салып жасауымыз керек. Талқылау. Енді әлі 2020. Оның тәжірибесі бар ғой, біздің мектептер көрсетіп отыр. Болды ғой, оның бәрін зерттеу өтті, сонымен алып шығу керек. Ал жалпы бәріне бірдей деген мәселе мен әлі келісе алмаймын. Бәлкім әлі де өзгеріс енгізетін уақыт бар шығар. Мысалы өзіңіз айтпақшы, балабақшадан бастап 3 жастағы баланың кейбір қазақ тіліндегі сөздерді де анық айтпай жататын кездері болады. Бәрінің деңгейі бірдей емес, таным қабілеттері. Бәлкім сол балабақшадан бастап қазақшасын үйреніп, ұлттық құндылықтарды бойына сіңіріп алғаннан кейін, жаңа өзіңіз айтпақшы, 5-тен 6-нан бастап үдемелі түрде ағылшынды меңгерсе, одан кейін әрі қарай 10-11 сыныпта өзіне керек болса, ғылым болам десе, белгілі бір саланы таңдаймын, оған ағылшын тілі маған қажет десе, меңгерсін, меңгермей мысалы аспаз болам, сатушы болам, немесе ісмер болам дегендерге мысалы өзіміздің қазақ тілімен меңгеріп жүре берсе деймін. Енді тағы бір қызық нәрсе, мына қазақтың тілін орыс мектептерінде 25 жыл болды оқытып жатқалы. Неге оларды қазақша сөйлеткізбейді? Сонда не жаман? Ұстаз жаман ба, мемлекет жаман ба, олар жаман ба? Қалай 25 жылдан бері оқытып келе жатыр қазақтың тілін орыс кластарына? Олар білмейді. Енді қазір біз бірінші класстан бастап қазақ тілі, ағылшын тілі, орыс тілін бірінші кластың балалары әлі өзі қалыптасқан жоқ. Азамат болып. Екі ақ тілдің өзінде қазір шатасып жүр. Енді үш тілге келгенде оның миы шынында жаңағы мәңгүрт болып шығатын адам тура сол үш тілді бір класта, бірінші класстан оқып. Қазір Жапонияда 100 журнал шығады ғылымнан. Өздері ғылым шығарады, оларды аударады. Ағылшындар Жапонияның физикалық журналын аударады. Себебі технологиясын аударады. Неге? Өйткені олар асып кетті. Жапон тіліндегі жаңағы журналды ағылшынша аударады. Біздің немен еді, Совет одағы болғанда да қаттене физикасы, оптиканы орысша шығады, ағылшынша аударатын. Тілді білу керек, бірақ ең менің айтатын өзіміздің тілді, қазіргі тіл халықтың жаны. Соны біліп өзіміз басты құндылығы, ерекшелігі дейсіз ғой. Басым алдарды азамат қылып жаңағы немен еді, ағылшындар самурай еткендер біз керемет азамат қылып алуымыз керек. Қазақ халқы үшін жанын беретін. Қазір қазақ халқы не тіл қалады, не сен қаласың десе, мен 5 минут ойланбай-ақ сразу кетем деп айтатындай адам
дайында болуымыз керек. Қазір жаңартылған білім беру мазмұнынан сараптамадан өтіп жатыр дедік қой. Онымен қоса мысалы өткен оқу жылында жаңағы жалғыз ағылшын тілі ғана емес, қазақ тілін оқытуда бізде өткен оқу жылында осы Қарағанды қаласындағы 38-ші гимназия мен Осакаров ауданындағы 9-ші гимназияда бізде осы қазақ тілінің деңгейлік оқулығы шығып жатыр. Мұны осы сол деңгейлік оқулықтар біздің сараптамадан өтіп, бір жылда осы деңгейлік оқулықтың негізінде 38-ші мектеп пен 9-ші гимназияның мұғалімдері оқушыларға осы деңгейлік оқулық арқылы қазақ тілін үйретуге болатынын дәлелдеді. Мысалы, қыста бізде осы оқулықтың авторларымен кездесу болды. Авторларымен кездесу болған кезде осы 38-ші гимназияда сабақ берді. Сабақ берген кезде балалардың осы тілді меңгеруде жетістікке жеткендерін көрсетіп отыр. Сондықтан аға, келешекте жалғыз мынау ағылшын тілі ғана емес, қазақ тілінің оқулықтары да деңгейлік оқулықтар сараптамадан өтіп жатыр. Сондықтан келешектің еншісінде осы біздің қазір мысалы айтып отырған мәселеміз қазақ тілін басқа тілді мектептерде меңгеру деңгейі төмендеген мысалы ұғым айтып отыр ғой. Сондықтан ол келешекте де мысалы осы деңгейлік оқулықтар оқу бізде нәтижесін береді деген үміттейміз. Әрбір ұстаз, әрбір адам, әрбір ата-ана осы үш тілділікті дұрыс түсіну қажет. Қазір бізде ұғым қалыптасып отыр, бірінші сыныптан бастап үш тілділікті енгізіп жатыр. Жоқ, бізде үш тілділікке енгізіп жатқан жоқ. Бірақ бірінші сыныптан бастап алғы шарттары бар. Бізде ағылшын тілін үйретіп жатыр, бар. Ағылшын тілін, орыс тілі, қазақ тілі. Оларға да арнайы сағат бөлінген. Яғни бұнда да ағылшын тілі мен қазақ тілінің барлығы деңгейлік оқыту бойынша оқытылып отыр. Келешектің еншісінде мысалы біздің тіл жанашыры ретінде мысалы айта кететініміз, бұл қазақ тілінде орыс тіліндегі мектептер әркім өз тілінде оқи отырып 11 мен 12 сыныпқа келген кезде ғана осы таңдаулары бойынша өздерінің таңдау пәндерін ғана ағылшын тілінде оқитын болады. Сондықтан бізде мен жаңа айтып кететін қазақ тілі оқулығы да бізде қазір сараптамадан өтіп жатыр. Енді биылғы оқу жылынан бастап бізде мектептерде орыс мектептерінде жаңаша деңгейлік оқулықтармен оқып жатыр. Мен бұл мәселеге қатысты қосатыным, бізде жақында Астана қаласында тамыз кеңесі өтті үлкен, сонда ұсыныстарымыз болды өз атымыздан. Мысалға мен тағы да айтам, қазақ тілі үшін өте маңызды бұл үш тілділік мәселесі. Осыны қолданып біз жақсы дамытуымыз керек. Ағылшын тілінде мысалға біз үйреткен кезде, мен өз басым тіл үйренген кезде Шекспирдің барлық еңбектерін оқып шықтым дей аламын. А бірақ қалай оқыдым? Мен жеңілдетілген түрін оқыдым. Сол нәтижеде мен Шекспирді білемін деп айта аламын. Ал бірақ егер де түп нұсқасын десек, түп нұсқасы басқаша тіл тұғын, ағылшынның ескі тілі. Оны мен түсінбес те едім. Олай болатын болса, осы дәстүрлі әдістерді қолдана отырып, біз қазақ тілін көбейтуіміз керек. Мысалы, қазір тұрып айтсақ жастарға, Абай жолын оқыған қанша адам бар, қол көтер десек, қол көтереді. Екінші сұрақты қойсақ, қазақ тілінде оқығандар, бұл Абай емес, Абай жолын оқыған қанша десек, жартысы азаяды. Олай болатын болса, біз Абай жолын оригинал тілде барып, жаңа өзге ұлттың балаларына оқы десек, ол мүмкін емес дүние. Тіл үйренбей тұрып, оны қалай оқысын? Бірақ жеңілдете тұрып, оқу арқылы оны қызыға отырып, кейін оригиналын оқитын деңгейге дейін тіл үйренетін болады балалар. Сондықтан да мысалға 6 деңгейде кітаптар бар, әдеби кітаптар ағылшын тілінде. Бір Шекспирдің Ромео Джульеттасының бірінші деңгей, екінші деңгейде тұрып 6 деңгейге дейін апарады. Яғни мазмұны сақталады тек. Мазмұны сақталады, сөз санына қарай, тіл білу деңгейіне қарай өзгертіледі. Өзгертілген кітаптар. Олай болатын болса, тіл меңгеруде әдеби кітап оқу да маңызды. Бір өзге ұлттың баласы неге мысалға Абай жолын оқымасқа, неге Мұхтар Әуезовті оқымасқа, оны оқып отырып үйренбеске неге? Мысалға заманымыздың өте тамаша ақын жазушылары бар, олардың еңбектерін неге оқымасқа? Мысалға бір үлкен бір поэманың барлығын оқуды неге міндеттейміз біз? Кішкене кішкене азайтып барып үйретіп арқылы осыны сүйдіре отырып келешекте осы толық нұсқасын оқитындай деңгейге әкелуіміз керек. Яғни деңгей деңгеймен оқыту дейсіз. Yeah. Осы деңгейлік мәселені біз ұсыныс жасадық. Қазіргі таңда ол жұмыста жасалып жатыр. Менің білетін білім министрлігі және де Алтын Сарин академиясы қазір жаңа нұсқада кітаптар дайындап жатыр қазақ тілінің.
Я бір тіл білсен, бір адамсын. Екі тіл білсен, екі адамсын, дейді қазақта. Көп тіл білгеннің артықшылығы мен пайдасы мол екендігі рас дегенмен, алдымен ана тілге деген үлкен құрметтің қалыптасқаны дұрыс шығар. Өз тілінді, өз түп тамырында білмей жатып, басқаны бағындырам деу бекершілік. Қадыр Мырза Әліше айтсақ, ана тілін арым бұл, ұятым болып тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, ал өз тілінді құрметте. Құрметті көрермендер, бағдарламамызға бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.